Сәлем, менің есімім Рустам. Бұл видеода Bybit крипто биржасында P2P-ді қолданып, қалай криптовалютаны сатып алу керектігін көрсететін боламын. Және де бұл видео арқылы сіз P2P-ді қолданып, USDT немесе басқа криптовалютаны сатып алып, немесе оны қалай сату керектігін білетін боласыз. Өз ордеріңізді контрагент болып қойып, арбитраж арқылы қалай табыс табу керектігін білетін боласыз. Егер де Bybit биржасында тіркелмеген болсаңыз, видеоның төменінде сілтемесі болады, сол арқылы тіркелсеңіз, $30,000 дейін бонус ала аласыз. Ал егер де P2P туралы толығырақ білгіңіз келсе, оның минустарын, қалай одан ақша табуға болатынын, немесе P2P платформаларын қалай таңдау керектігін, арбитраж арқылы қалай табыс табуға болатынын білгіңіз келсе, комментарийға жазып кетіңіз. Біз келесі видеоны осы тақырыпты қозғайтын боламыз. Оны өткізіп алмау үшін біздің каналға тіркеліп, қоңырау батырмасын басып кетіңіз. Ал егер де криптовалютадан табыс тапқыңыз келсе, біздің телеграмға тіркеліп кетіңіз. Біз бұл жерде криптовалютадан қалай табыс табуға болатынын талқылаймыз. P2P дегеніміз бұл peer-to-peer, яғни екі адам арасындағы сауда айналымы. Мысалға, Рустам Алматы қаласында тұрады. Ол Ақтөбе қаласындағы Мараттан криптовалютаны сатып алғысы келеді. Ол үшін ол Bybit биржасына барып, P2P-ді қолданып, Мараттың ордерін іздеп табады. Содан соң өзіне керек сумманы жазып, сол арқылы сатып алады. Бұл жерде Bybit биржасы гарант болады. Яғни бұл мәміленің қауіпсіз өтуіне Bybit жауапты. Әзірше Bybit платформасында P2P сделкалар үшін комиссия жоқ. Бұл дегеніміз Bybit биржасына депозит жасаудың ең тиімді жолы болып табылады. Трейдер бұл P2P платформасында криптовалютаны сатып алатын немесе сататын пайдаланушы, яғни платформада тұрған ордерлерді сатып алатын адам. Мейкер бұл сатып алу және сату хабарландыруларын жариялайтын адам, яғни платформада өз ордерін қою арқылы өз токендерін сатып немесе сатып алатын адам. Фиат бұл өзіміз күнделікті қолданатын ақша, яғни теңге, рубль, доллар деген сияқты валюталар. Bybit биржасында P2P мен жұмыс жасау үшін KYC, яғни құжатты растау қажет. Жұмыс жасауға KYC-дің бірінші деңгейі жеткілікті. P2P бөліміне өту үшін жоғарғы сол жақтағы бұрышта купить криптовалюту P2P торговля батырмаларын басыңыз. Сатып алулар бетінде сома, фиат валюталары немесе төлем әдістері бойынша қажетті критерийлерді өзгертуге болады. Менің сізге кеңесім, биржаға депозит жасау үшін тек USDT-ді қолданыңыз. Сол кезде сіз ең тиімді курспен сатып аласыз. Ал сізге керек криптовалютаны сатып алу үшін биржаны қолдансаңыз болады. Өзіңізге ұнаған сатушыны таңдап, купить USDT батырмасын басыңыз. Жұмсағыңыз келетін фиат валютасының сомасын немесе сатып алғыңыз келетін монеталардың санын енгізіңіз. Сатып алу түймесін басыңыз. Келесі бетте сіз ақшаңызды сатушының банктік шотына аударуыңыз қажет. Ол үшін сізге 15 минут уақыт беріледі. Ескерту: төлем жасамас бұрын барлық тапсырыс мәліметтердің дұрыс екеніне көз жеткізіңіз. Яғни сатушының аты жөні банктік шотқа сай келе ме, соны тексеру керек. Содан соң перевод жасап жатқан кезде сумманы округлить еткен дұрыс. Мысалға, сіз 20,000 30 тиын жіберіп жатсаңыз, сіз оны 20,001 теңге қылып жіберген дұрыс болады. Себебі банк осындай жағдайда сіздің шотыңызды блокқа түсірмейді. Банктердің карталарды блокқа қоюдың себебі, бірден-бір себебі ол күдікті переводтар. Мысалға, 20 адамға бір күннің ішінде сіз жіберіп тастайсыз. Каспи арқылы мысалға 20 адамға жіберіп тастайсыз. Әртүрлі суммалар олар соңғы жағында 0,1 тиын, 20 тиын болып кетуі мүмкін. Сол себепті өзіңізді күдіктілер қатарына қоспау үшін өзіңізді дұрысы сондай тиындерді жазбауға тырысыңыз. Содан соң, мысалға, комментарийға ештеңе жазбауға тырысыңыз, немесе көп жағдайда ең дұрысы возврат долга деп жазған дұрыс болады. Ақшаны жібергеннен кейін бірден платеж выполнен батырмасын басу керек. Егер сатушы 10 минут ішінде токендер жібермеген болса, онда сіз апелляция түймесін бассаңыз болады. Сонда Bybit қолдау көрсету тобы сізбен байланысады. Сатып алған монеталарды сатушы жібергеннен кейін
алынған монеталар туралы ақпаратты, сондай-ақ сатып алу тарихыңызды көру үшін активті тексеру түймесін басуға болады. Сондай-ақ барлық ордерді тапсырыстар архивінен көруге болады. Сіз сатып алған USDT арқылы басқа криптовалюталарды сатып алу үшін фандинг бөліміне өтіп, спот бөліміне токендерді көшіру керек. Ол үшін трансфер батырмасын басып, фандинг бөлімінен спот бөліміне жаңағы келіп түскен USDT-лерді аудару керек. Сумманы жазып, конфирм батырмасын басыңыз. Енді сіз спот бөліміндегі токендер арқылы кез келген криптовалютаны сатып ала аласыз. Ол үшін трейд бөліміне өтіп, өзіңізге керек криптовалютаны таңдаңыз. Ол үшін P2P бөліміне өтіп, продать бетіне өтеміз. Өзіңізге ыңғайлы сатушыны таңдап, продать USDT батырмасын басыңыз. Сату бөлімінде дәлме-дәл сатып алу бөліміндегідей сомма, фиат валюталары немесе төлем әдістері бойынша қажетті критерийлерді өзгертуге болады. Өзіңізге ұнаған сатушыны таңдап, продать USDT батырмасын басыңыз. Сатқыңыз келетін USDT соммасын немесе өзіңізге керек фиат валютасының соммасын енгізіңіз. Сату түймесін басыңыз. Келесі бетте сіздің банктік шотыңызға сатып алушы ақшаны аударғанын күту қажет. Ол үшін сатып алушыға 15 минут уақыт беріледі. Тағы бір рет ескертіп өтейін. Толық сумма карточкаңызға түспей тұрып, ешқашанда растау батырмасын баспаңыз. Оның аты жөнін тексеріңіз. Жаңа келіп түскен сумманы тексеріңіз. Егер де толық сумма түспеген жағдайда техникалық көмек бөліміне жүгініңіз. Сатып алушыдан төлемді алғаннан кейін бірден сатып алушыға монетаны жіберу үшін отправить түймесін басыңыз. Транзакция орындалмаған жағдайда не істеу керек? Бұған бірнеше себеп бар. Бірінші жағдай. Сатып алушы 15 минут ішінде төлем жасамады. Яғни сіздің шотыңызға 15 минут ішінде ақшаны аудармады. Ол кезде ордер автоматты түрде жойылады. Бұл жағдайда P2P платформасында сақталған монеталар автоматты түрде сіздің спот шотыңызға қайтарылады. Екінші жағдай. Төлем жасалған туралы хабарлама аласыз, бірақ 10 минут ішінде сатып алушы сіздің ақшаңызды шотыңызға жібермеген. Ол кезде апелляция беру түймесін бассаңыз болады. Сонда Bybit қолдау көрсету тобы сізбен байланысады. Bybit биржасында P2P-ді қолдану қауіпсіз бе? Сіз сатып алу батырмасын басқаннан кейін криптовалютаның көрсетілген суммасы P2P платформасында сақталады. Яғни Bybit биржасы ол токендерді өзінің шотына аударып қояды. Уақытша. Егер сатушы төлемді 10 минут ішінде жібермеген болса, онда платформаның қолдау көрсету тобы тексеруден кейін монеталарды сатып алушыға автомат түрде жібере алады. Bybit платформасында P2P-де сатып алушылар мен сатушылар арасындағы транзакциялар үшін комиссия 0-ге тең. Осылайша біз транзакцияны жасау барысында комиссияға шығындалмаймыз. Дебеттік карталар, несие карталары, қолма-қол ақша және тағы басқа жолдары арқылы сіз төлем жасай аласыз. Биржада 80-нен астам төлем жасау әдістерін қолдануға болады. Егер де видео пайдалы болса, каналға тіркеліп кетіңіз. Және де видеоға лайк басып, коммент қалдырып кетіңіз. Естеріңізге сала кетейін, $30,000 бонус алу үшін төмендегі сілтемені қолданыңыз. Қош сау болыңыз.